Келер жылдан бастап еліміздегі көмір сатушылар электронды шот-фактураға өтуі мүмкін. Бұл қадам қарауытының бағасын негізсіз өсіретіндерге қарсы жасалып отыр. Қаржы министрлігі кірістер комитетінің басқарма басшысы Шафхат Құдабаев осылай деді. Оның айтуынша бұл салаға виртуалды қойма деп аталатын жаңа жүйе енгізілет. Қолға алынған бастама көмірдің кен орнынан бастап сатып алған адамға дейінгі жолын бақылауға мүмкіндік береді. Яғни қарауытынды сатушы тұтынушыға өнімін өткізер кезде онлайн түрде шот фактура беруге міндеттеледі. Егер көмірді сатып алған адам бір аптадан кейін келіп қайта сауда жасағысы келсе, оның бұл әрекеті арнайы базадан шығады. Сөйтіп ол адамға шара қолданылады. Сейчас мы активно отрабатываем с бизнес-сообществом. Біз өткен жылты маусымда көмірдің бағасын 2-3 есе өсіретіндерді көрдік. Олар қарауытында сатқан үшін ешқандай да салық төлемейді. Оларға қандай да бір шара қолдану мақсатында виртуалды қойма жүйесін енгізгелі отырмыз. Жаңа жүйе олардың арам пиғылдарын іске асыруға мүмкіндік бермейді. Енді құжатты заңды түрде бекітуге жұмыс жүргізіп жатырмыз.